Ақтауда бір топ үлескер осыдан бір жарым жыл бұрын үйге деп салған ақшаларының қайда кеткенін біле алмай дал болып жүр. Рич Ақтау компаниясына қаржы бердік деген олар үй алмақ түгілі үйдің үрге тасыда қаланбағанын айтады. Ал тұрғын үй салынуы тез аймақта қазір басқа компания құрылыс жүргізіп жатыр екен. Ал Рич Ақтау компаниясының директоры карантин кесірінен жұмыс қиындап жерді басқа компанияға саттым дейді. Кейбірі баспанасын сатып, жиған терген, берген үлескерлер әуелі әдемейдің керемет жарнамасын ғаламтордан көрген. Былтыр жазда жаңа қоныс үшін деп Рич Ақтау компаниясына миллионда бақша салғандар бүгінде шарасыз күйде отырғандарын айтады. Компания құрылысты былтыр бастауға уәде берген, бірақ қазір үстірт тұрғын үй кешені салынуы тиіс аймақта басқа компания жұмыс істеп жатыр. Тығырыққа тірелген олар компания директорын таппай қалдық дейді. Біздердің ақшамызды бермей, жымқырып, үйде салмай. Осыңге дейін үйде алған жоқпыз, жерімізде жоқ, жерімізде сатып жіберді. Бұл ақасы біреудің, басқа біреудің жері екен. 19 жылдың декабрінде үй салынады деп айтты. Оны мен енді бүгін көріп отырсыз, 20 жылдың декабрі болды. Әлі үй түгіл, орны да жоқ енді ал. Ақтаудағы бүкіл құзыретті органға арыз жазды. Қанша уақыт өтсе де ешқандай нәтиже жоқ. Арамызда мүгедек баласының жәрдемақысын осы үйге салған әйел де бар. Бұл компания әлі де жарнама беріп, халықты алдап жүр. Ал құзырлы органдар қайда қарап жүр? Үлескерлер полицияға да әкімдікке де бір ай бұрын арыз жазып қойған. Алайда құзырлы орган мәселеге араласқысы келмейді дейді олар. Жиналған топ құрылыс компаниясының директорын іздеп кеңсесіне де барды. Ол жерден ешкімді таппаған азаматтар істің қалай жүріп жатқанын білу үшін полицияға бет алды. Ал кәсіпкер шотының бұғатталғанын айтады. Шот ашылса 60 миллион теңгедей шығынын өтеуге әзір. Басқа дейін подрядчиктерге беріп қойдық қой біздер. Ақшаларымызды жартылап беріп бастадық, квадрат жасадық, біздер қоймадамға жасап қойдық. Просто жаңағыдай біздің офисте құрылысымызда тоқтап қалғаннан кейін біздер бере алмай қалдық ақшасын десетін олардың бар ғой. Жұмыс көп жерде тоқтап қалды, қазір қиын болып кетті жағдай. Ал үлескерлер компания басшысының бірде бір сөзіне сенгісі жоқ. Полиция алаяқтыққа тұсау салса деген тілек білдіреді. Махаббат Нұржанқызы, Сәбит Амангелдіұлы, Информбюро, Маңғыстау облысы.